Шымкент қаласының 36 мыңнан астам тұрғыны көлік салығын төлеуден жалтарып жүр. Қордаланған қарыз 1,5 миллиард теңгеге жетті. Осыған байланысты мемлекеттік кірістер департаментінің мамандары полицейлермен бірлескен рейд ұйымдастырды. Сергек, Интегра және Қорғау жүйесі көмегімен борышкерлерге тиесілі 85 автокөлік айып тұрағына қойылды. Бұған осы салықтан жалтарғандар арасында көлікті өз атына тіркеп, жылжымалы мүлікті сатумен айналысушылар көбейген дейді мемлекеттік кірістер департаментінің өкілдері. Бірнеше жылдың аралығында төлемейді. Бірақ ол автокөліктер, ол азаматтар, ол автокөліктерді алдан генеральный доверенность арқылы сатылғанда автокөліктер. Бірақ әлі олардың атында меншігінде тіркеліп тұр. Ол автокөлік жоқ деп олар айтады бізге. Ол автокөліктер олар уақытылы учеттан шешпеген меншігінен. Сондықтан осындай проблемалар туындайды.